Маралтай Райымбекұлы. Кітап. Түрлі түрлі ой түсірген санаға, тау да кітап, тас та кітап данаға. Сонау құстар зәу биікте жөңкілген құс жолының жырын оқып бара ма? Күн де кітап, гүл де кітап білгенге, кемеңгерге айналдырар бірдемде. Адамзаттың өзі кітап емес пе, екі дүние арасында жүргенде? Су да кітап, нұр да кітап көргенге, көре алмаған кеудесі көр шерменде. Кітабын да қоса берген жаратқан 18 мың бұл ғаламды бергенде. Мен кітапты ана десем, нанасың. От пен судан қорғаштаған баласын, заман қанша жатсынғанмен, анасын бұзылмауға тиіс ұлы жарасым. Азғындаудың шегіне жұрт жеткесін, ақын жүрек кімге айтады өкпесін? Аяқ асты құсқа айналған анадай кітап қайта көкке ұшып кетпесін.